Бұл Бахашак онлайн, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Бүгінгі видео сабақта қараңыздар, Путоңхуа диалекті, Шаңхай диалекті немесе Гуаңджоу диалекті деген диалекттерді үйренетін боламыз. Әрине, қытайша нұсқасын айта алатын боласыздар. Айырмашылығы үлкен емес, тек қана кейбір сөздерінде ғана, ал кеттік. Қараңыздар, бірінші жаңа сөз Путоңхуа. Бұл Путоңхуа диалекті, әрі шетелде мандарин деп те атайды. Қалай айтпаса да, бұл Путоңхуа дегенді білдіреді. Қараңыздар, тондарын. Енді әрине төменде мен жақшаның ішіне көмегімді жазып қойдым. Ың әріпімен, қазақша ың әріпімен оқисыздар. Тоң деп, тоң ын. Әрине қасындағы пенинлердің тондарын, несін, кириллицасын көрсетпедім. Неге? Өйткені пу түсінікті. Пу, хуа, хуа деп оқисыздар, өте оңай. Ал кеттік. Тондарын сақтаңыздар. Пу, үшінші тон. Тоң, бірінші. Путоң. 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 Путоңхуа. Путоңхуа деп айтасыздар, Путоңхуа диалектін. Қараңыздар, бірінші иероглиф путоң деген қарапайым дегенді білдіреді. Әрине, бұл жерде жалпы деп те аударсақ болады, жалпы диалект. Сонда жалпы диалект ортақ диалект. Бұл Путоңхуа диалекті бүкіл Қытайға ортақ диалект болып саналады. Қай жерде жүрмесеңіз де, Путоңхуаны біліп сөйлей алсаңыз, бітті ешкім, барлығы сіздерді түсінетін болады, еш қиналмайсыз. Әрі мектептерде болсын, университетте қай жерде болмасын, олар осы Путоңхуамен үйретеді. Сол үшін осыны үйрену керек. Ал тағы да қайталаймыз қытайша нұсқасын. Бірде қайталаңыздар. Путоңхуа. Путоңхуа. Егер мен қазір қате нұсқасын айтамын, солай айтып қойсаңыз, сіздерді көп адам түсінбейді. Путоңхуа, Путоңхуа. Путоңхуа, Путоңхуа деп айта бермеңіз, ең дұрыс нұсқасы Путоңхуа деп қана айтыңыз. Ал кеттік келесі. Келесі диалект Шаңхай диалекті. Қараңыздар. Әрине, хуаның көрсетпедім, еткен жанағына хуа дегенді білесіздер, соңғы иероглифті оқисыздар. Айтпақшы, хуаның аудармасы бұл диалект дегенді білдіреді, немесе бір тілде сөйлеу дегенді білдіреді. Ал, қараңыздар, бірінші екі жаңа сөздің мағынасы Шаңхай қаласы. Жаңа сөз бізде, әрине, қараңыздар, жақшаның ішінде шаң деп тұр. Аңмен айтасыздар, қазақша шаң деген сөзбен бірдей ғой. Шаң, төртіншіден төмен қарай құлайды. Шаң. Хай, үшінші. Сонда бірге Шаңхай. Шаңхай деп айтасыздар. Қараңыздар, хай деген ол теңіз, шаң деген басы немесе бастау дегенді білдіреді. Сонда теңізге бастайтын жер, портты қаланың несі ғой мағынасы. Сонда Шаңхай. Жай ғана Шаңхай, Шаңхай, Шаңхай демейсіз. Шаң төмен қарай құлайды. Хай, үшінші тон. Ал кеттік. Шаңхай. Шаңхай. Шаңхай, шаңхайхуа, шаңхайхуа деп қана айтуыңыз керек Шаңхай диалектін. Ал кеттік келесі, Гуаңджоу диалекті. Бұл Гуаңджоу қаласы, бірінші екі иероглиф, ал жақшаның ішінде Гуаңджоу, қараңыздар, дыржыны жуан оқисыздар. Алында біз жіңішке оқығанбыз, мысалы, цай цен, ци, цен, цен деп жұмсақ оқыдық. Ал мында жуан оқисыздар, сонда Гуаңджоу жы, көрдіңіз ғой? Гуаңджоу. Гуаң, үшінші тон, жоу, бірінші. Гуаңжоу, Гуаңжоу, Гуаңжоу деп қана айтасыздар. Енді хуа диалектін қосасыздар, сонда Гуаңжоуха, Гуаңжоуха, Гуаңжоуха деп қана айтасыздар Гуаңжоу диалектін. Мен қате нұсқасын айтам, қайталамаңыз. Гуаңжоуха, Гуаңжоуха деп ешқашан айтпайсыздар. Ал кеттік, сөйлемдердің ішінде қалай жазылады екен, оқылады екен, міне былай. Қайталаймыз. Әрине, бұл құрылымды сіздер алдында өттіңіздер. Сен Қытай тілінде сөйлей аласың ба дегендегі құрылым Қытай тілінің орнына Путоңхуаны қойсаңыз жеткілікті. Ал қайталаймыз. Ни хуй шуо Путоңхуа ма? Ни хуй шуо Путоңхуа ма? Мағынасы, сен Путоңхуа диалектінде сөйлей аласың ба? Жауабы. Уо хуй шуо Путоңхуа. Во хуй шуо Путоңхуа. Тағы да. Во хуй шуо Путоңхуа деп айтасыздар. Кеттік. Мағынасы, мен Путоңхуа диалектінде сөйлей аламын. Әрине, сөйлей алмаймын десеңіздер, во бо хуй шуо деп айтасыздар. Алдында өттік, білесіздер. Ал кеттік, келесі сұрақты оқимыз. Ни хуй шуо Шаңхайхуа ма? Ни хуй шуо Шаңхайхуа ма? Мағынасы, сен Шаңхай диалектінде сөйлей аласың ба? Ал, тағы да бірде қайталаңыздар.
Ни хуй шуо шанхайхуа ма? Жауабы. Во бу хуй шуо шанхайхуа. Во бу хуй шуо шанхайхуа. Мағынасы, мен Шаңхай диалектінде сөйлей алмаймын. Әрине, қараңыздар, естеріңізге түсірейін, біз өткен иероглифтердің астына пининді жазбаймын. Неге? Өйткені иероглифтерді пининсіз тікелей қарап оқысаңыздар, онда жақсырақ жаттайсыздар. Осы иероглифтер түсінікті ма? Сол кезде жақсы нәтиже болады. Әрине, егер сіз бұл видеоға, видео курстарыма, видео сабақтарыма қазір ғана қосылған болсаңыз, міндетті түрде өткен сабақтарды жақсылап тыңдап алыңыздар. Сол кезде сөздерді дұрыс айтатын боласыз, мағыналарын да жақсы білетін боласыздар. Кеттік. Енді үтір жалғасы. Во хуй шуо гуаңжоухуа. Во хуй шуо гуаңжоухуа. Мағынасы, мен Гуаңджоу диалектінде сөйлей аламын деген сөйлем. Тағы да қайталаңыздар, бірдей. Во хуй шуо гуаңжоухуа. Деп айтасыздар. Міне осындай өте пайдалы керек сөйлемдерді, сөздерді үйреніп алыңыздар. Міндетті түрде практика жасап тұрыңыздар. Бір-бірлеріңізге жазыңыздар төменде пікірлердің ішінде. Немесе бізге жазыңыздар, Telegram болсын, WhatsApp-қа болсын, міндетті түрде жауап береміз. Айтпақшы, аудио файлдарыңызды да жіберіңіздер. Аудио хабарламамен сол кезде сіздің айтқаныңызды дұрыстап түзеп береміз, жарай ма? Осындай тегін мүмкіндіктерді қолданыңыздар міндетті түрде. Ал келесі видео сабақта көріскенше, айтпақшы, қолдауды да ұмытпаңыздар. Лайк басып бөлісіп отырыңыздар. Бұл Бахашак онлайн, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте.